не үшін бұлай болғанын төменге комментарийге жазып кетші FM-мен сыйлығы. Сәлем болашақ грант иегері, байланыста FM онлайн. Бүгінгі мамандықпен таныс рубрикамызда математика және статистика мамандығы туралы айтатын боламыз. Ендеше кеттік. Егер сенің бойыңда төзімділік, сыни ойлау қабілеті, логикалық ойлау қабілеті мықты дамыған болса, онда сен математика және статистика мамандығын таңдай аласың. Жалпы математика және статистика деп отырғанымыз өзіміздің жалпақ тілмен түсіндірер болсақ, сандар түрінде тізілген деректерді бір жүйеге келтіріп, оны өңдеп, сол бойынша ғылыми және практикалық қорытындылар жасау болып табылады. Осылайша сіз сақтандыру компанияларында, банктерде, мемлекеттік кірістер басқармасының маманы болып қызмет атқара аласыз. Ал бұл мамандық иелерінің айлық табысы жұмыстың күрделілігіне байланысты 500 мың теңгеден басталады. Ал осы қызықты әрі күрделі мамандыққа сіз түсу үшін бейіндік дайын етіп ОБТ-да физика және математика пәндерін таңдауыңыз керек. 2023-2024 жылдары бұл мамандыққа 1107, 24 жылы 980 грант бөлініп, 23 жылғы максималды баллы 137 балды, ал 24 жылғы максималды баллы 139 балды құрады. Ал минималды балына тоқталар болсақ, 23 жылы 96, ал 24 жылы 92 балмен грантқа түскен болатын. Елімізде қазіргі таңда бұл мамандыққа оқытатын 17 жоғары оқу орны бар. Оның алғашқы топ 5-і Абай университеті, Евразия ұлттық университеті, Нархоз университеті, Фараби және СДУ университеттері. Қорытындылай келе, математика және статистика мамандығы ол бүкіл әлемнің әртүрлі аспектілерін түсіну үшін және ондағы дағдылар мен білімді беретін мамандық иелері болып табылады. Ал бұл мамандық егер сені қызықтыратын болса, FM онлайнмен бірге дайындығыңды жүйелі түрде баста, біз саған грантқа түсу жолында көмектесетін боламыз. Келесі кездескенше сау. Баршаңа сәлем, менің есімім Алия, FM1 2024 жылғы түлекпін. Қазіргі таңда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің математика және статистика мамандығына білім алып жатырмын. Бұл мамандықты таңдау себебім маған математика саласы өте қатты ұнайды және де ғылыми математиканы тереңірек меңгергім келеді. Таңдаған оқу орным да мамандығым да өзіме өте қатты ұнайды және де мен күткендей өте керемет нәрселер орын алып жатыр. Өте қатты бір ожидание немесе реальность болды деп айта алмаймын. Себебі мектеп кезінде немесе ОБТ-ға дайындықта алған біліміміз осы универде өте көп көмегін тигізіп жатыр. Айта кетерлік бір айырмашылық ол кішкене жаңа өмірге қадам басқандықтан өз-өзіне үлкен жауапкершілік алу, өз-өзіңізге жауап беру және де талпынып әрдайым ізденісте болу. Универдегі сабақтар, лекция, семинарлар туралы айтатын болсам, бізде қазіргі таңда жоғарғы математикада оқып жатырмыз. 4-ші апта үйрендім деп айта аламын. Мұғалімдер бәрі керемет, группаластарым бәрі өте тамаша, өзім күткендей және өзім қалағандай. Бұдан кейін де сондай болады деген үміттемін. Бәрі маған ұнайды. Ең бастысы әрдайым өздеріңізге сеніңіздер, мақсаттарыңызға талпыныңыздар және де әрқашан ізденісте болыңыздар. Қазіргі таңда дайындалып жатырған түлек сізге айтарым, осы ОБТ-да дайындалып жатырған біліміңізді ары қарай жетілдіріңіз. Себебі бұл сізге универде өзіңізді көрсетуге немесе қиындықтан өзіңізді алып шығуға өте көп көмегін тигізеді. Тек қана сәттілік тілеймін. Сау бол!